Zulumduk ben zalim turasında. Kıyamet günü bul dünyede zalim bolgandarga, adamdarga zäbir körsötkendürgü janaşır dost da, sözü tötün şäpäğatşı arat suşu de tabılmayt. Mümin süresi 18-ші аят. Қиямет күні залымдарға, қиянатшылдарға қол ұшын беретін бірде-бір жәрдемші болмайды. Хаш сүресі 71-ші аят. Жәбір, Алла оған разы болсын, жеткізген хадисте Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллям біреуге зұлымдық жасаудан сақтаныңдар. Шын мәнінде зұлымдық қиямет күні қас күнем үшін тастай қара түнекке айналады. Сараңдықтан да бойларыңды аулақ ұстаңдар. Расында сараңдық сендерге дейінгі қауымдардың түбіне жеткен түн. Олар сараңдықтың салдарынан бір-бірінің қанын төгіп Зина қорлық пен өзім қорлық секілді өздеріне харам етілген күнә істерді адал деп есептеуге дейін барды деп айтты делінген. Мүслим 1:56. Ибн Омар, Алла оған разы болсын. Бірде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям құзырында отырып Қоштасу қажылығы жайлы әңгіме қозғаған едік. Алайда ешбірімізде қоштасу қажылығының не екенін, яғни неліктен олай аталғанын білмейтін біз. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алдымен Аллаһқа шүкіршілік білдіріп, мақтау айтып, содан соң бізге тажал туралы тарқатып айтып берді. Сондағы айтқаны, Аллаһ тарапынан жіберілген әрбір пайғамбар өз үмбетін міндетті түрде тажалдан сақтандырып отырған. Хазрет Нух, ғалейки сәләм мен, одан кейінгі пайғамбарлар да өз үмбеттеріне бұны ескерткен. Егер ол сендер өмір сүрген кезеңде шықса, еш шүбәсіз бұл жайттан сендер қабарсыз, қаперсіз болмайсыңдар. Өйткені Раббыларыңның бір көзі соқыр емес, ал тажалдың оң көзі соқыр. Әр бейне бір жүзімнің шоғынан шыңқырап қалған жалғыз жүзім секілді томпақ болып келеді. Біліп қойыңдар. Аллах тағала осы күндеріңді, осы мекендеріңді, және осы айларыңды сендер үшін қалай харам, яғни қасиетті қылса, сендерге бір-біріңнің қандарыңды және дүние мүліктеріңді де харам қылды. Сендерге осыны айтып, жеткіздім бе деп сұрады. Сахабалар, әрине, айттыңыз деді. Сонда пайғамбарымыз, саллаллаху алейхи ва саллям, шүрет, «Уа, Аллах тағалам, бір өзің куә бол» деп айтты да, бізге жанашып, «Байқұстарау, байқандар, менен кейін бір-біріңнің қандарыңды төгіп, кәпір болып кетіп жүрмеңдер» деп, қатаң ескерту жасады деген. Бухари Мәғази 77, Мүслим Фитан 100. Айша анамыз, Алла оған разы болсын, жеткізген хадисте, Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллям, кімдегім біреуге тиесілі бір сүйем жерді озбырлық пен емденіп алса, қиямет күні сол жердің жеті қабаты бірдей, оның мойнына оралат деп айтты делінген. Бухари Мазалим 13, Мүслим Мусақат 139. Әбу Муса, Алла оған разы болсын. Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллям, расында Аллах тағала залымды дереу жазаламай, оған мұрсат береді. Ал егер оны жазалау үшін ұстаса, қашып құтыла алмайды деп, Құранның, міне,
Rabbin zorlukşıl, zalim aul tırgındarının sazayın oslayı biret. Şınında o'nun jazası öte ağır, er kattı degen ayatın oğud dep ayttı degen. Bukhari Tafsiru Sura 11-2 Müslim 1-61 Abdurrahman ibn Sa'd es-Sa'idi Allah oğan razı olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem az ruhundan çıkan ibn Lütbiya degen bir kişiye zekat jinawdı tapsırgan etti. Ol jumısın bitirgen soñ Peygamberimizga sallallahu aleyhi ve sellem kelip zekatten tüskön dünyanı tapsırıp turup "Mınaw sizlerge tiyesili. Al mınaw bolsa mağan siyğa tartıldı" dedi. Muni estigen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dereu minberge köterilip Allah Tağalağa maqtaw aytqan soñ Allah Tağala mağan tapsırgan bir isti atqarıp kelu üşin sendердин араларыңдан биреуди жумсасам, элгадан маган келип, мынау сиздерге тиесили. Ал мынау болса, маган сыйга тартылган дүнйө дейт. Эгер онун айтканы рас болса, неликтен сол кадесин акесинин немесе анасынын үйүндө отуруп ак күтпөдү? Аллахтын аты менен ант этейин. Сендерден ким дегим өзүнө тиесили болмаган нерсеге кол сукса, Еш шүбәсіз қиямет күні Аллахқа сон арқалаған күйде қауышады. Сендердің араларыңнан Аллахтың алдына боздаған түйе, мөңіреген сиыр, немесе маңыраған қой арқалап барғандарды танымаймын деп ескертті. Сосын қолтығы көрінетінде етіп қолдарын көкке көтеріп, «Уа, Аллах тағалам, айтып жеткіздім бе» деп, үш қайтара айтты деген. Бухари, Зәкат, үш. Müslim, İmara, 26. Abdullah ibn Amr ibn Alas, Allah oğan razı bolsun, jetkizgen hadiste, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şınayı musulman, tilimen jäne kolumen, özgü musulman bawırlarına ziyan tigizbegen adam, al nağız, muhajir, Allah Tağalanın tıyım salgandarın tügöldüy, tərk etken adam dep aytdı delingen. Bukhari İman 4, Müslim İman 64. Ebu Qatadanın jetkizuwi boyunşa Allah oğan razı bolsun. Birde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarga kutba okup Kutbasında Allah şolunda kürüspen Allah Tağalağa iman etu, amaldardın en abzal eken basa aytkan et. Sol gözde sahabalardın bir orundan turup, "Vah Allah'tın elşisi, eger Allah şolunda şehit bolsam, künalarım keşirleme" dep surat. Sonda Allah elşisi, sallallahu aleyhi ve sellem, "Erine, eger sen barınşa sabırlık tanıtıp, er savaptı Allah'tan gana kütüp, Bir qadam artqa şeginbey, tek qana alğımtılıp, Allah şolunda qaza tapsan, künalarım keşirlet dep jawap berdi. Selden keyin Allah elçisi, sallallahu aleyhi ve sellem, älgi kisiden, "Sen ne dep aytıp edin?" dep suradı. Älgi sahaba, "Eger Allah şolunda şehit bolsam, künalarım keşirleme" dep qayta suradı. Sonda Allah elçisi, Sallallahu aleyhi ve sellem, "Erine, eger sen barınşa sabırlılık tanıtıp, er savaptı Allah'tan gana kütüp, bir qadam artqa şeginbey, tek qana alğımtılıp, Allah şolunda qaza tapsan, qarızlarından basqa barlıq künelerin keşirlet." Mını mağan Jabrail aleyhi salam perişte aytı dep, qayta jawap berdi delingen. Müslim, İmara, 117. Ebu Hurayra, Allah oğan razı bolsun, jetkizgen hadiste. Birde Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarından, "Nağız ziyanğa şuraushının kim ekenin bilesindir mi?" dep surağanda olar,
biz ziyanga şurağan dep, kolundağı bar dünyasından ayrılgan adamda aytamız dedi. Sonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, menin ümbetimnin içindegi ziyanga şurağan adam, kıyamet günü dünyada jasağan namaz, oraza, jene zeket sekildi izga maldarga qosa, anağan tıl tigizip, mınağan jala jaup, ana birudun mülküne kol soğup, mına birudun naqaqtan qanın tögüp, endi birudu urup soğup talay künär qalay kelgen adam. Onun jıgan tergen savaptarı anağan da, mınağan da lüstürülüp, moynunda kısaqsı bitpesten savaptar tausılsa, aqsı ketkenderdin künelär moynuna jüktelip, sol güyü tozaqqa tastalat dep aittı delingen. Müslim 1:59. Ummu, Allah oğan razı bolsın, jetkizgen hadiste, Allah elşisi sallallahu aleyhi ve sellem, rasında men de adammın. Sender aralarındağı kelispeuşülüklerdi karağıldı qağ jargandai etip, әділ шешіп беру үшін әрдайым менің білгіме жүгінесіңдер. Кейбіреуің қарсыласына қарағанда өз сөзін дәлелдеп, сендіре алатындай шешен болуы мүмкін. Ал мен естігендерімді таразылай отырып, соның пайдасына үкім шығарамын. Сондықтан кімнің пайдасына үкім шығарып, оған бауырының ақысын алып берсем, шынтуайтында оған тозақ отының бір бөлігін бөліп берген боламын деп айтты делінген. Бухари Шахадат 27, Ахкам 20, Мүслим Ағдия 4.